Хасенин Жұмажан Бекболат қызы, Юнкерс ауылының 12 орта мектебінің бірінші сынып оқушысымын. Абай Құнанбайұлы жасында ғылым бар деп ескермедім. Жасында ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма. Қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім жазалы? Қолымды дөп сермесем істермедім. Адамнан бір қызығы бала деген. Баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім. Қызмет қылсын шен ақын еп бермедім. Өзім не басқа шалып төскерледім. Қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегіңді білерлік еш адам жоқ. Түбінде тыныш жүрген кеш көрмедім.